Шардара ағын су жүйелерін жаңғыртып жатыр. Арық атыздарды тазарту жұмыстарына облыстық әкімдікке қарасты мекеме. Мамандардың айтуынша техникалары сай, бәрі жаңа. Сөйтіп механикалық тазарту жұмыстары қашан басталды? Каналдың қанша шақырымы тазаланады? Тілшімізден білейік. Шардара ауданындағы су жүйелері соңғы рет жарты ғасыр бұрын тазаланыпты. Арық атыздардың ішін қамыс басып, табаны лай батпаққа толып қалған. Тазалау жұмыстары өткен жылдың желтоқсан айында басталған. Жоба құны 1 миллиард теңге. Оған 12 экскаватор, 2 бульдозер және 3 дредлайн тартылған. Қазір мекеме қызметкерлері Көксу ауылдық округіндегі 370 шақырым болатын ішкі 3 қашыртқының тең жартысын тазалап үлгерген. Экскаваторшы Нұрсұлтан Санаев ауарай жақсы болса, күніне 1 шақырым қашыртқы тазалауға болады дейді. Өйткені жаңа техниканың мүмкіндігі мол. Экскаватор дайындап отыр. Жер қазып, тереңдігі 1,5 метр болып отыр. 400-500 метр дей қазып отыр. Лай болады. Жаңа техника жақсы. Көктемгі жауын шашының жиі жауы қашыртқы тазалау жұмыстарына кері әсерін тигізуде. Жер лайланып, техникалар қозғала алмай қиналады. Десе де шаруалар су жүйелерінің тазаланғанына дән риза. Тек егістікті суару маусымына дейін тазалау жұмыстары аяқталса болды деп отыр. Дихандардың бәрі, шаруалардың бәрі ризашылығын білдіріп жатыр. Артық суды дарияға қарай Сырдария өзеніне құямыз. Бұған дейін бұл ошым бітеліп қалған, толып тұр еді. Қиындықтар болып қалады, кейбір жерлер биік болады, кейбір жерлерде қазір су бар, солардан задешкілер болып қалады. Маусымның айының ақыр жағына бітіреміз деген жоспарлап жатырмыз. Шардара ауданындағы Тұрысбеков, Қоссейіт, Көксу, Ұзыната, Ақшеңгелді және Достық ауылдық округтерінде барлығы 939 шақырымдық қашыртқы бар. Олардың дені мүлде тазалау көрмеген. Соның салдарынан егістік жердегі жерасты сулары дұрыс шайылмай, сор басып жарамсыз күйге түскен. Мыңдаған гектар суармалы жер қолданыстан шығып қалған. Егерде тазалау жұмыстары біткен кезінде мынау жердің құнарлығы, оның үстіне Көксу ауылдық округінің өзінде 500 гектардай жер іске қосылады деп отырмыз. Онда жердің құнарлығы артады. Өнімді мол алуға болады. Мына шаруаларға да өте тиімді болып отыр. Бүгінде ауданда қашыртқыларды механикалық тазалаудан бөлек каналдарды күрделі жөндеуден өткізу, тік дренаждарды қайта құрылымдау жұмыстары да қатар жүріп жатыр. Оған республикалық бюджеттен 4 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, 24 KZ, Түркістан облысы.